Саламатсыңдар ма балалар? Математика сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы аудан. Ауданның өлшем бірліктері. Бүгінгі сабақта сен әртүрлі ауданды салыстыруды, шамалар мәнімен берілген амалдарды орындауды үйренесің. Үлкен аудандарды ірірек өлшем бірліктермен өлшейді. Сендер экраннан шаршыны көріп тұрсыңдар. Шаршының бір тор көзі 10 сантиметрге тең, немесе 1 дециметр деп аламыз. Олай болса, мұнда 4 тор көз бар екен. Енінде де 4 тор көз бар. Шаршының ауданын табу үшін ұзындығы мен енін көбейтеміз. Демек, ұзындығы 4 дециметрге тең, ені де 4 дециметрге тең. Олай болса, ауданын табу үшін 4 дециметрге 4 дециметрді көбейтеміз. Шаршының ауданы 16 дециметр квадратқа тең. Сәуленің бөлмесінің еденінде қабырғасы 1 метр болатын шаршы тәріздес кілем жатыр. Бұл 1 метр квадрат. Яғни шаршы тәріздес кілемнің ұзындығы да ені де 1 метрге тең. Олай болса, 1 метрге 1 метрді көбейтсек, кілем 1 метр квадратқа тең екен. Есімізде сақтаймыз. 1 дециметр квадрат 100 сантиметр квадратқа тең. Ал 1 метр квадрат 100 дециметр квадратқа, немесе 10.000 сантиметр квадратқа тең. Саяжай және бау-бақшалардың ауданын сотықпен өлшейді. Сендер экраннан саяжайды көріп тұрсыңдар. Оның ұзындығы және ені 10 метрге тең. Яғни саяжай шаршы тәріздес. Оның ауданын табу үшін 10 метрді 10 метрге көбейтеміз. 100 метр квадрат. Демек, 100 метр квадрат ол 1 сотық болып есептеледі, немесе 1 арға тең. Инженер-конструктор 1 метр квадрат пен 1 дециметр квадраттың кішірейтілген сызбасын салды. 1 дециметр квадратта қанша сантиметр квадрат бар екенін есепте. 1 метр квадратта қанша дециметр квадрат бар екенін есепте. Сендер экраннан шаршы тәріздес фигураны көріп тұрсыңдар. Яғни, 1 тор көз ол 1 сантиметр квадратқа тең. Мұнда 10 тор көз бар. Демек, ол 10 сантиметрге тең деген сөз. 10 сантиметр ол 1 дециметрге тең. Олай болса, фигураның екі ұзындығы да ені де 1 дециметрге тең. Оның ауданын табу үшін біз 1 дециметрді 1 дециметрге көбейтеміз. Ауданы 1 дециметр квадратқа тең. Инженер-конструктор 1 метр квадрат пен 1 дециметр квадраттың кішірейтілген сызбасын салды. 1 дециметр квадратта қанша сантиметр квадрат бар екенін есепте. 1 метр квадратта қанша дециметр квадрат бар екенін есепте. Сендер экраннан шаршыны көріп тұрсыңдар. Шаршының бір тор көзі 1 дециметр квадратқа тең. Яғни мұнда 10 тор көз бар. Демек, оның ұзындығы 1 метрге тең. Себебі 1 метр 10 дециметрге тең. Ені де 1 метрге тең екен. 1 метр мен 1 метрдің көбейтіндісі 1 метр квадрат. Яғни, фигураның ауданы 1 метр квадратқа тең. Мысал 4. Есепте. Балалар, 5 метр квадрат пен 45 метр квадраттың қосындысы 50 метр квадратқа тең. Ал 9 метр квадратты 4-ке көбейтсек, 36 метр квадратқа тең. Мысал 4-ті ары қарай өз бетінше орындап көр. Есеп 5. Есепті өрнек түрінде жазып, оны шығар. Сатушы 3 сатып алушыға 5 килограмнан, ал 4-шісіне 15 килограмм картоп. Өлшеді. Сатушы барлығы қанша килограмм картоп өлшеді?
Есептің шартын құрастырамыз. 3 сатып алушыға 5 килограммнан, ал 4-шісіне 15 килограмм картоп өлшеген. Барлығы қанша килограмм картоп? Есептің шешуін табу үшін біз 3-ті 15-ке көбейтіп, оған 15-ті қосамыз. 30 болады. Жауабы барлығы 30 килограмм картоп өлшеді. Есепті тиімді тәсілмен есепте. 223 пен 389-ның қосындысына 277-ні қосу үшін біз тиімді тәсілмен есептеуіміз қажет. Бірінші, 223 пен 277-ні қосқан тиімді. Баған түрінде есептеп көрейік. Бірліктерге бірліктерді қосамыз. 7 мен 3-тің қосындысы 10-ға тең, 0 түсіп, 1 ойда болады. Ал енді 2 ондыққа 7 ондықты қосамыз. 9 ойдағы ондықпен 10 болады. 0 түсіп, 1 ойда. Жүздіктерді қосамыз. 4 жүздікке 4 жүздікті қосамыз. 4 ойдағыны 1-ді қосқанда 5 жүздік болады. Яғни 223 пен 277-ның қосындысы 500-ге тең. Ал енді 500-ге 389-ды қосу үшін біз баған түрінде есептемей, ойша жылдам есептеуге болады екен. Демек 889-ға тең. Екінші өрнекті де тиімді тәсілмен есептеп көрейік. Алдымен мұнда біз 144-ке 256-ны баған түрінде есептеп көреміз. 4 бірлік пен 6 бірлікті қосқанда 10, 0-ін жазамыз, 1-ін ойға жазамыз. 4 ондық пен 5 бірліктің қосындысы 9, ойдағы 1 мен 10 болады. Оның 0-ін жазып, 1-ін есте сақтаймыз. 1 жүздікке 2 жүздік қосамыз 3, ойдағы 1 мен 4 жүздік болады. Демек 144 пен 256-ның қосындысы 400-ге тең. 400-ге 578-ді қосу біз үшін оңай. Ол 978-ге тең. Балалар, есепті әрі қарай өздерің тиімді тәсілмен есептеп көріңдер. Логикалық тапсырма. Сұрақ белгісінің орнында тұрған санды тап. Мұқият ойланамыз. Сұрақ белгінің орнында қандай сан тұр деп ойлайсыңдар? Ұстаздарыңа кері байланыс жасап, сұрақтың жауабын тауып көріңдер. Балалар, бүгінгі сабақ сендерге түсінікті деп ойлаймын. Сау болыңдар.